Елімізде Нұр Отан партиясының төрағасы, тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен қолға алынған бірінші жалпыұлттық праймериз мәресіне жетті. Тура бір жарым айға жуық уақытқа созылған саяси додаға Екібастұз өңірінен 60-тан астам Нұр Отандық үміткер қатысып, көкейдегі ұтымды ұсыныстарын ортаға салды. Қазанның 7-сінде олардың баршасы қайнар кешенінде өткен салтанатты жиынға қатысып, шаһар билігі тарапынан құттықтау мен алғыс лебіздер қабыл алды. Біз праймеризді ашық және бәсекеге өткізу міндетін қойдық. Ол орындалды, жәйелі іске асты. Нұр Отан партиясы әрдайым жаңа күштер мен кәсіби кадрлардың тұрақты ағымына мүдделі. Баршаңызға осы жауапты іске қатысқандарыңыз үшін алғысымды білдіремін. Алдағы уақытта жоспарлаған сайлау барысында Нұр Отан партиясымен белгіленген негізгі бағыттар халықтық көңілден шығатынына сенімдімін. Сондай ақшара барысында қала әкімі елімізде алғаш рет өткен партияшілік іріктеуде бастамашылық пен белсенділік танытқан. Барлық үміткерлерге Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрағасы Әбілқайыр Сқақовтың атынан алғыс хаттар табыс етті. Ахметов Талғат Төлегенович. Праймериз биыл өткізілген не бір дода, не бір күрес емес. Ең бірінші кезекте мен қанжығама үлкен бір тәжірибе жинадым. Және де екіншіден осы еліміздің дамуына сүбелі үлес қосқысы келетін партияластар, нағыз достардың бір сұхбаты болды. Мен өте сенімдімін, еліміздің болашағы зор, мақсаттарымыз айқын. Жалпы көмірлі аймақта 11992 Нұр Отандық болса, саяси додада олардың жартысынан көбі, яғни 75% дауыс берген дейді ресми сайт көрсеткішінде. Атап айтсақ, Мирхат Мұсанап, Темірхан Әбілезов, Татьяна Шмидт сынды қоғам белсенділері көш бастауда. Жалпы праймериз нәтижесіне келсек, партия үміткерлерінің басым бөлігі өздері қайнап жатқан саладағы мәселелерді оңынан шешіп, қарапайым халықтың бүгінгі жай-күйін жақсартуды көздеуде.